Сәлеметсіздер достар, мен Айтжан Құрымғалиұлы. Әдеттегіше сіздерге жаңа кітапқа арналған бейне шолуымды одан әрі жалғастырмақшымын. Бүгінгі күні сіздерге үйде оқып шығуға және де сіздердің назарларыңызға ұсынатын кітабым Шоқан Уәлиханов және оның замандастары атты кітап. Бұл кітаптың авторы баршамызға белгілі Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері және де осы Қазақстан Республикасының тарихы мен қоғамдық ғылымдар академиясының академигі, белгілі тарих ғылымдарының докторы. Бүгінгі күні Шоқан Уәлиханов атындағы Көкшетау мемлекеттік университетінің профессоры Қадыржан Әбеуов мырза болып табылады. Шоқан Уәлихановты біз баршамыз білетініміздей, бұл кісі белгілі ағартушы, демократ, шығыстанушы, географ деп жатамыз. Және де осы кісінің өмір жолына арналған бүгінгі күні ғалымдардың саны өте аз. Соның бірегей осы Қадыржан Әбеуов мырза болып табылады. Қадыржан Әбеуовтың монографиясы «Ұлы ғалым ағартушы Шоқан Уәлихановтың өмірі мен қызметі», яғни 19-шы ғасырдың ортасындағы Қазақстан мен Ресейдің тарихы арқылы қарастырылатын көпқырлы энциклопедиялық шығарма болып табылады. Тек қана осы кітапта жаңа Қадыржан Әбеуов мырза айтқандай, Шоқан Уәлихановтың өмірі мен қызметі жолымен шектелмейміз. Одан бір бөлек жаңағы Ресей мен Қазақстанның арасындағы тарихи сабақтастық бар бұл кітапта. Одан бір бөлек осы Шоқан Уәлихановтың кемелденуіне өзіндік үлестерін қосқан Шоқан Уәлихановтың замандастары, яғни орыс интеллигенциялар жайлы да біраз жазылған болатын. Жалпы мынау Қадыржан Әбеуов мырзаның Шоқан Уәлихановтың өмірін зерттеудегі жемісті еңбегі сонау кеңес үкіметі тұсында басталды. Ол кезде нақ басып осы Шоқан өмірін зерттеуге байланысты кейбір архивті құжаттар нақты қолға жетімсіз болғандықтан Шоқан Уәлихановтың өмір жолын мынау тәуелсіздік алғаннан кейін бастаған болатын. Оның алдында бізде осы қазақ тілінде қазақ жазба деректері болмағандықтан ауызекі жазбаша стилінде осы мынау қазақтағы ірі Абылай ханның, Кенесары Қасымдардың, Шыңғыс Уәлиханов, Науан Қазірет сияқты тарихи тұлғаларға арналған Көкшетау тарихи очерк атты еңбегін жарыққа шығарылған болатын. Осының нәтижесінде дәл осы еңбектің жемісі негізінде бұл кітабы 1997 жылы жарыққа шыққан болатын. Одан кейін осы Шоқан Уәлихановтың өмірін зерттеуге бұл кісі толығымен негізделді. Осы кітап осы кісінің арналған ең алғашқы туындысын 2010 жылы Шоқан Уәлиханов атты кітабын шығарған болатын. Бұл кітапта әрине Шоқанның тек қана өмір баянымен шектелген болатын. Одан кейін бір бөлек жәнеға Шоқан Уәлиханов және оның замандастары атты дәл осы кітапты 2018 жылы жарыққа шығарған болатын. Бұл кітапта тек қана жаңа біз жоғарыда айтып кеткендей Шоқан Уәлихановтың өмірі және замандастарымен шектелмейді. Қазақстан және Ресей тарихының сабақтастығы және орыс интеллигенцияларының араласуы Шоқанға олардың әсері жайлы жазылған болатын. Және де осы Қадыржан Әбеуов мырза Шоқан Уәлихановтың өмір баяны мен өмір жолын зерттеумен шектелмей, одан бір бөлек осы Шоқан Уәлихановты кеңірек таныстыру мақсатында жаңағы жоғарыда айтқанымыздай Көкшетау мемлекеттік университетінде жыл сайын Шоқан Уәлиханов оқулары атты халықаралық ғылыми практикалық конференцияның ұйымдастырушысы болып табылады.
Енді кітаптың тарауларына келіп тоқталатын болсақ, біз жалпы кітаптың бүгінгі күні алты тараудан тұратынын байқадық. Birінші тарауда Шоқан Уәлихановтың шежіресі дейді. Жаңағы Абылай ханнан басталады, Шоқанның немересі ағасы Кенесарыдан жалғасады. Одан кейін Шоқан Уәлихановтың немере ағасы Наурызбай батыр, хан Уәли Шоқанның атасы жайлы көптеген, яғни осы Шоқан Уәлихановтың әулеті жайлы тың мәлімет алуға болады бірінші тарауда. Екінші тарауда біз байқайтынымыздай, Шоқан Уәлихановтың тұлғасының қалыптасуы атты кітабы бізге мәлім. Бұл кісі өте жастайынан оқыған болатын, Орынбордағы кадет корпустарында жаңағы оның студенттік кезеңдері, оқу шақтары жайлы екінші тарауда жақсы баяндалады. Үшінші тарауда ғылыми және қоғамдық саяси қызметі жайлы айтылады. Қашқарияға саяхаты, одан кейін мынау Санкт-Петербургқа арналған сапары 1835 жыл және де 1865 жылдар аралығын қамтыған жайлы айтады. Шоқан Уәлихановтың қазақтың ауызша тарихы жайлы өзінің пікірін осы монографияда келтіреді. Одан кейін Шоқан Уәлихановтың өмірінің соңғы жылдарын жазушы астарлап жеткізген болатын. Одан кейінгі төртінші бөлімде Шоқан Уәлихановтың өмірбаянының анықтамалық мәселелері жайлы қамтылады. Және де мынау бесінші бөлімде Шоқан Уәлихановтың шығармашылығы мен қызметінің негізгі бағыттары көрсетіледі. Одан кейін жаңа мана жоғарыда айтып өткенімдей, Шоқан Уәлихановтың орыс демократиялық интеллигенциялармен тығыз байланыста болуы, оның ішінде үнемі мынау Потанинмен үнемі жақсы қарым қатынаста бола білгендігі, одан кейін Достоевскиймен, Дуровпен, Мырза Қазынбекпен және Шоқан Уәлихановтың орыс интеллигенцияларының өкілдері атты біраз мәліметті осы алтыншы тарауда оқи аласыздар деген ойдамын. Жалпы кітаптың мазмұны өте жеңіл. Жалпы мынау Шоқан өмірін зерттеймін, Шоқан өміріне жайлы біраз мәлімет білгім келеді деген оқырмандарға, жастарға бұл бір таптырмас, бір құнды кітап деуге толық негіз бар.